Boksçu Barik'in mayta büdük. Jahangir Zakirov жас болса да талай додаларда атой салған Өзбекстан елінің мақтанышы. Осы Париж олимпиадасынан кейін Бахадыр Джалалов өзінің қолғабын шегеге ілгеннен кейін кезек осы жігітке түсетіні белгілі. Күллі қазір тамашалап отырған Өзбекстан жанкүйерлері бұл Джахангир Закировтың болашағынан зор үміт күттіретін күтетіндей пікірлерінде үміті бар екенін де жазып жатыр. Ал Джахангир өзіне сенімді. Көріп отырсыздар, едәуір бойы ұзын, қарсыласынан қарағанда соққылары нық мығым. Анау мынауға беріле салмайтындай қайратты жігіттердің бірі ғой. Ал Харизедеге артылатын жүк ауыр, оңайлықпен жеңіс келмейтіні белгілі. Десетіп мінекей бойы аласа болғанымен ойын биік, білерім көп деп тек алға қарай Джахангирдің ашылғанын күтіп жүр. Бүйірден соққы бақыттап қазір Харизаденің мысын басып жатыр. Мінекей Өзбекстанда осылай аса ауыр салмақтағы боксшылардың резерві, яғни дайын тұратын бір боксшы мансабын аяқтаса, орнын басатын жігіттері сақат айтсай бәсекелестік жоғары. Ал біздің елімізде Қамшыбектен кейін Аманат Сабырғали, бәлкім Айбек Оралбай да салмағын өсіріп Париж олимпиадасынан кейін осы салмаққа ауысатын болады. Және нокдаун Джахангир Закиров. Күтіп алды қазір Харизадені. Соққыларын көріп отырсыздар, ауыр салмақтағылар. Тіпті желінен қасындағы адамның шашын желпіп өтетіндей қатты, күшті. Неге тағы да бір іштен өте ауыр соққа өткізіп алды қазір. Ай, осымен болды-ау. Бұл Халлизаде Масатоки Реза осымен жекпе-жекті тоқтату керек. Әрі қарай спортшының денсаулығына зақым келетіні түсінікті. Ал бірінші раундтың өзінде мәселесін шешіп тастаған Джахангир Закиров келесі кезеңге көптер шығармай өткен жай бар. Джахангир Закиров осылайша келесі кезеңге өтті. Барша өзбек жанкүйерлерін
шын жүректен құттықтаймыз. Ал